Хабарсыз кеткен Лотан соғысы ардагерінің жерленген жері табылды. 1900 жыл туылған жерлесіміз Менбай Тасқараев 1943 жылы Смоленск жеріндегі ұрыста қаза болған екен. Бұл мәлімет боздақтың әулетіне 75 жылдан кейін жетіп отырып. Қазір жауынгердің денесі Ресейдің Смоленск облысындағы еске алу алаңы мемориалдық кешенде жерленген. Жалағаштың тумасы Менбай Тасқараев 1942 жылы Қармақшау дандық комиссариаты арқылы майданға аттанған. Сол мезеттен атана соғысқа кеткен баласынан, жұбайы жан жарынан, кішкентайы әкесінен хат хабарсыз қалды. Жеңіс туы желбіреп жауынгерлер елге оралды, бірақ Менбай Тасқараевтан жақындары еш хабар ала алмады. Сол белгісіздікке міне енді ғана нүкте қойылды. Боздақтың қаза тапқанына 75 жыл өткенде туған туысы оның қайда жерленген туралы хабарға ие болды. Біздің көкемізде нағашы атамыздың осы уақытқа дейін табылмай қалды-ау деген қатты уайымыз болды. Бұл мағанымыз болды. Біз ойладық, бірақ біздің арманымызды іздестіру топтары орындады. Аспандағы айды біздің қолымызға әкетпетті десек те болады. Біз өте қуаныштымыз осы іздеу басында жұмыс атқарған кісілерге, басшыларына, барлық іздеу топтарына алғысым шексіз. Кеңес одағының батыры Хренов атындағы іздеу бірлестігінің отрядтары 2017 жылға далалық іздеу жұмыстары нәтижесінде 26 жауынгердің мүрдесін тапқан. Солардың қатарында Қызылорда облысының азаматы Тасқараев Менбайдың бар екені анықталды. Дерек Фейсбукке, сайттарға жарияланып, онан соң арнайы бірлестік қорларға жіберілді. Облыстық қорғаныс істер жөніндегі департамент пен жұмылдыру дайындығы басқармасының бірлескен жұмысының нәтижесінде жауынгердің ұрпағын табу қиынға соқ жоқ. Боздақтың туыстарына Республикалық генералдар кеңесі қоғамдық қоры арқылы оның Ресейдің Смоленск облысындағы әскери мемориалда жерленгені туралы арнайы сертификат табысталды. Денесін алып келуге мүмкін болмады оқысының, өйткені өздерінің хаттамалық шешімдеріне сәйкес бір топ адамның мәйіті табылған жерден ешқандай дене берілмейді екен, бірден бауырлар мазарына жерленеді екен. Сондықтан Оразбаев Аманжол Зейноллаұлының несімен, ұсынысымен бізде генералдар кеңесі республикалық бірлестігі бар. Сол кісілердің еске алу сертификатын алып келіп, табыстауды жөн көрдік. Осылайша соғыс ардагерінің ұрпақтары жауынгер аталарының жерленген орны туралы мәліметке қол жеткізді. Деректер хабарсыз кеткен майдангердің 1943 жылы Смоленск түбінде болған шайқаста қаза болғанын айғақтап отыр. Шолпан Исабекова, Талғат Сыдықов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.